Сәлем достар, бүгін сіздермен осындай ұсақ балықтардан килка жасаудың ең оңай тәсілін көрсететін боламын. Бізге осындай ұсақ балықтар керек. Осылай керек заттарымыздың барлығын дайындап аламыз. Алдымен осындай қазанымыздың астына жуамызды және сәбізімізді жақсылап төсейміз. Кейін ұсақ балықтарымызды жақсылап ішек қарынын тазалап, басын, құйрығын кесіп, осылай видеодағыдай рет-ретімен қойып шығамыз. Тығыз орналастырамыз. Үстіне аздаған тұзымызды сеуіп, тағы да бір слой жуамызды және сәбізімізді төсейтін боламыз. Екінші слой балықтарымызды рет-ретімен қойып шығамыз. Тағы да аздап үстіне тұзымызды сеуіп, жуа сәбізімізді салып, осылайша 3 слой балығымызды дайындайтын боламыз. Видеода барлығы анық көрсетілген. Енді 3-ші слой балықтарымызды қойып шығамыз. Соңғы слойының үстіне тұз, бұрыш және лавр жапырағы және жуамызды, сәбізімізді қосатын боламыз. Бір шай қасық шекерімізді саламыз. Және 500 мг суға 4 ас қасық томатымызды қосып, жақсылап бір келкі болғанша араластырамыз. Кейін осы томатымызды дайын балығымыздың үстіне құямыз. Және соңғы етап 100 мг сұйық май құятын боламыз. Қазанымызды отқа қойып, бір қайнағаннан кейін жай отта 4 сағат пісіреміз. Мүлдем қақпағын ашпаймыз, араластырмаймыз. 4 сағаттан кейін отты сөндіріп, осылай балықтарымызды түсіріп алсаңыздар болады. Сорпаның бетіндегі майын осылай әдемілеп, үстіне жылтыратып қойсаңыздар болады. Килка балықтарымыз дайын болды. Ерекше дәмді, сүйектеріне дейін жұмсақ болып шығады. Жасап көріңіздер. Келесі ерекше видеомды жіберіп алмас үшін каналыма жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Сіздерге ас болсын, видеом ұнады деген сенімдемін. Сіздермен болған Бота.